Армыстар құрмет көрермен қауым, эфирде ашығын айтай хабары. Бүгінгі бағдарламамызда Аманат партиясы Ақмола облыстық филиалының өткен жылы атқарылған жұмыстары, биылғы жылғы жоспарлары туралы айтатын боламыз. Ал студиямыздың қонағы Аманат партиясы Ақмола облыстық филиалы атқарушы хатшысының орынбасары Ақманат Арымбетова. Ахмат Ахниетқызы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Партия парламенттік сайлаудан бастап, ауылдық округ әкімдерінің сайлауында да өз кандидаттарын ұсынғанын білеміз. Енді 2023 жыл партия қандай жұмыстар атқарылды? Расында да елімізде маңызды саяси экономикалық реформалар жүзеге асырылып жатыр. Оның президент айтып өткенде ең бастысы біздің халықтың 40% ауылды мекендерде тұрады. Сондықтан сол ауыл тұрғындарының мүддесін қорғау үшін, мүддесі үшін біз жаңа ауылдық округ әкімдерін сайлау басталды 2021 жылдан бастап. Сол былтыр сол жұмыс жалғасып 2023 жылы ауылдың 58 ауылдық округті сайлау өтті. Соның ішінде әрине біз енді Аманат партиясы өзін үміткерлерін ұсынды. Сайлауға өтіп жеңіске жеткен 100% біздің Аманат партиясының мүшелері болды. Ол неліктен жергілікті жерде біздің әрбір ауылды мекендерде, жерлерде біздің бастауыш партия ұйымдары бар. Солардың жаңа негізгі біздің партиямыздың негізі сол бастауыш партия ұйымы жұмысы ғой. Сондықтан сол осы орайда бастауыш партия ұйымы, біздің партиялық актив, белсенді былтыр жұмыс жасап, осындай біз жеңіске жеттік. Жалпы мен айтам, әрбір жаңа сайланған үміткерлеріміз өздерінің нақты жаңағы жүйелі партиялық өздерінің сайлау алдында беретін жаңағы уәделерін халыққа өз жолдап, содан өздерінің сенім артты, халықтың сенімін артып отыр. Ол деген үлкен міндет, абырой деп ойлаймын, олардың атқаратын жұмыстары алда. Және біз өзіміз сол сайланған ауыл әкімдерінің жұмысын жаңағы берген уәделерін орындау орындалуын қадағалап, партия ретінде өзіміздің алаңдарға шақырып есептерін тыңдаймыз. Жаңа оларға арналған семинарларды жүргіземіз, ауыл әкімдерімен кездесу. Жаңағы өзімізде енді партия жанында бірнеше кеңестер бар. Сол кеңестерде шақырылып, көтеріліп жатқан ауыл тұрғындарының көтеріп жатқан сұрақтарын сол жерде эксперттерді шақырып талқылап, көптеген мәселелерге шешілуіне жол іздеп шешімін табамыз. Және өзіңіз білесіз, былтыр үлкен науқан өтті саяси, парламент мәжілісінің депутаттарын сайладық, және барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарын сайладық. Мәслихат біздің жаңа мәжіліс парламентіне сайланған үш депутатымыз бар, тізім бойынша өткен Наталья Григорьевна Дементьева, және Кучинская Юлия Владимировна, және одномандаттық бір округтен сайланған, ол біздің Айна Ермекқызы Мұсыралимова сайланды. Және барлық деңгейдегі жаңа мәслихат депутаттарын сайлауының жалпы 265 мандат болса, соның 79-ы Аманат партиясының үміткерлері жеңіп шықты. Яғни 208 депутат біздің Аманат партиясынан сайланды. Бұл енді біздің, айта кетсек, өзіміздің жұмысымыздың жүйелігі, мазмұндылығы деп ойлаймын. Енді былтырдан бері атқарып жатқан жұмыстарға тоқталсақ, көптеген партияның трансформациясы, өзгерістер болып жатыр. Ол ең бастысы осы сайлауға өткен кезде біз партия сайлау алды бағдарламамызды халыққа ұсындық. Сол сайлау алды бағдарламаны халықтың берген ұсыныс тілектері енгізіліп, оны орындау мақсатында облыс бойынша жол картамыз бекітілді. Ол жол картамызда 135-те іс-шарамыз бар. Индикатор дейміз ғой. Әрбір шараға, әрбір индикаторға біздің жаңа облыстық мәслихат депутаттары бекітілді. Яғни, мысалы, су мәселесі бойынша бір депутатымыз соған жауап береді. Екінші мәселе, мысалы, жаңа мектеп, әлеуметтік нысандар салу бойынша, немесе жөндеу бойынша бір депутат берілген. Әр жаңа жол картасында индикатор бойынша тікелей бір жауапты депутат бекітілген.
сол жол картасының жүзеге асу үшін, оның берген уәделерін орындалу үшін біз өзіміздің жаңаға партияның бақылауын аламыз. Сол салынып атқан немесе құрылыс жұмысы жүргізіліп атқан, жөндеу жұмысы жүргізіліп атқан жаңа нысандарға, объектілерге барып, біздің партияның бақылау постын қоямыз. Яғни сол жерде постта жаңа кім сол партияның сол нысанға жауапты қызметкердің аты жөні, жаңа байланыс телефоны жазылып тұрады. Яғни ол жерге біз әрдайым бақылауға барып, жұмысымен танысып, және де шешілмей атқан сұрақтары болса, сол бойынша өзіміздің жаңа кеңестерімізде талқылап, депутаттар өздеріне аса жаңаға мән беріп, және жауапкершілік ретінде жаңаға барлық объектілерге бекітілген. Және сол жол картасы бойынша бұлтыр 102-дей іс-шара орындалды, яғни мектептер салынды, жұмыс, жаңа жолдар күрделі жұмыс жөндеулерден өтті. Айта кетсек, біздің жаңағы жол картасы бойынша Ақкөл ауданында жақсы ғимаратқа, жаңа мәдениет үйіне жөндеу жүргізілді. Сол жерде ол біздің жол картамызда бекітілген. Сол жердегі жаңа облыстық мәслихат депутаты, сол жердегі аудандық мәслихат депутаттарының айтады ғой, жүйелі түрде барып бақылап, құрылыс жұмыстарымен танысып, және айтады ғой, құрылыстың жаңа сапасы мен уақытылы тапсыруына зор ықпалын тигізді. Бұндай жұмыстар биыл да жалғасады. Әрбір жаңағы нысан біздің бақылауымызда, әрбір нысанға жаңа бекітілген жауапты азамат пен қоса жаңағы сол айтады ғой, администратор сол жаңағы нысанына құрылысқа жауапты атқарушы органда біздің жаңа партиялық алаңдарда тыңдалып, керекті жаңа ұсынымдар беріліп отырады. Партияның негізгі өзінің дәстүрлі жобаларынан бөлек, соңғы 2 жылдан бері партия жанынан құрылған жер аманаты комиссиясы тиімді жұмыс істеп жатқанын білеміз. Енді президенттің тапсырмасымен игерілмей жатқан жерлерді халыққа қайтару ісі қалай жүзеге асып жатыр? Мақпал, былтыр президенттің жолдауында нақты бір үш жоба аталған партияның. Жалпы мен айтқым келеді, бұл жобалар бір жерден көктен түспейді. Бұл саралы, сараптамалы жұмысқа партияның жүргізуіне байланысты. Өзіңіз білесіз, біздің партия жанында қоғамдық қабылдау бөлмесі бар. Ол жерге біздің халықтың, әр халық, әр адам өзін азамат еліміздің өзін мұң мұқтажын, сұрағын, проблемасын көтеріп келе алады. Сол алаңда көтерілген сұрақтарға сараптама анализ жүргізіледі. Жаңағы айтады ғой, топ актуалды жаңа проблемалық сұрақтарды бекітеді. Сол сұрақтардың жаңа проблемаға байланысты партия сараптама өткізіп өзінің жобалық түрде шешуін қарастырады. Мысалы, өзіңіз білесіз, алдыңғы жылдары көптеген сұрақтар болды, жаңа жердің пайы бойынша, жаңа жайылым жерлердің жетіспеушілігі бойынша көптеген сұрақтар елге барып жүргенде көтеріліп жүрді, халқымыз біздің алаңда көтеріліп жүрді. Сондықтан осы жер аманат жобасы содан туындап отыр. Жер аманат жобасының енді басты мақсаты жаңа қолданыста емес, заңды емес алған жерлерді біздің мемлекеттік меншікке қайтару болып табылады. Бұл жұмыс өзінің жаңағы біздің жаңа облыстық деңгейде облыстық комиссия құрылды. Бұл комиссияға әртүрлі жаңағы арыз өтініштер де түседі. Және осы комиссияның мүшелерінің нақты атқарған жұмысының арқасында былтыр 200 мыңдай жер 2023 жылы қайтарылды. Оның алдында 300 мың гектар жер қайтарылған мемлекеттік меншікке. Оның көбісі әрине жайымдық пен егістік жаңа мақсатта қолданысқа қайта беріліп жатыр. Яғни ауылдық округтардың жайылымдық жерін, жаңа халықтың жайылымдық жерлерін кеңейту мақсатында беріп жатыр ауылдық округтерге. Және байқау жарияланып, нақты сол ауылда тұратын, нақты сол қожалық жаңа жұмыс істей алатын шаруашылыққа да беріліп жатыр сол жерлердің жартысы. Енді жер аманатының комиссиясының көптеген сұрақтар жаңа пай мәселелері бойынша көтеріліп жатыр. Ол сұрақтардың барлығы жүйелі түрде қаралып, және көшпелі қаралады. Яғни комиссия тек жаңа біздің жаңа кабинетте отырып қағазбен қаралмайды. Сол жерге барып, сол халықтың пен кездесіп,
сол халықтың көтерген сұрағын сол жердегі жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп шешіп нақты ұсындар беріп, ондай бізде айтады, оң шешілген сұрақтар да бар. Мына жердегі Зерендіге қарасты бірлестік ауылының тұрғындары көтерілген жаңағы пайларын ала алмай жүрген адамдар бол, жергілікті тұрғындар бізге осы жер аманат комиссиясына жүгінген. Сол сұрақтар да оң шешіліп, қазір халық құдайға шүкір өздерінің пайларын алып, жер телімдерін алып, өздері шағын ғана кәсіптерін бастап жатыр. Кезінде айтады ғой, заңсыз банкқа жаңағы залог арқылы өтіп кеткен жерлерін ала алмай сотқа, бізге комиссияға жүгініп, біздің комиссияның мүшелігінде адвокаттарымыз да бар. Сол адвокаттар заңды түрде көмек беріп, көп сұрақтар оңтайлы шешіліп жатыр осы жер аманаты жобасы аясында. Енді ауыл аманаты бағдарламасы туралы, енді Ақмола облысының осы бағдарламаның аяқаласы қалай Ақмола облысы бойынша? Бұл да көп жаңағы жобада негізі халықтың жаңа әл-ауқатын ауылдық жерлерде жаңа кіші кәсіпорын ашу үшін бағытталған ғой. Және соны ашып, тек қана несие беріп емес, кәсіпкерліктің алдыңғы шарттарын түсіндіру мақсатында жобамыз жүзеге асып жатыр. Сол 2.5% беріліп атқан несиенің былтыр 1.2 миллиард игерілді, 198 несие берілді. Бұл жерде тек қана жаңа мал шаруашылық, ауыл шаруашылығы емес, көбі мысалы анадай жаңа мысалдар айтайын, кейбір сол ауылдың жастары ауылдық жерде клуб, кіші ғырым ауыл, ол жерде жаңа мәдениет сарайы, жаңа клуб салу, тек қана үкіметке жүгінбей, өздері жаңа аппаратура алып, шағын үйге жаңа жөндеу жүргізіп, өздерінің жаңағы клубтарын ауылдық, айтады ғой, жаңа балалардың кешкісін уақыт өткізетін достық орталығында ашып жатыр. Одан бөлек жаңағы ауыл араларында қатынайтын жаңағы такси өте қымбат қой. Сондықтан сол ауылдардың арасында қатынайтын жеке кәсіпкер жаңағы да айтады ғой, маршрутный автобустар алып, сондай жұмыс кәсіпкерлікті де бастап жатыр. Ауылда сатылым кішкентай жаңағы киоск дейміз ба, оны да ашып жатыр. Жалпы ауыл аманат жобасы халыққа үлкен бір мүмкіндік беріп отыр, ауыл халқына. Сол мүмкіндікті тиісті дұрыс пайдаланып, осы 2.5 биылда ол жұмыс жалғасады. Биылда 1.8 миллиардтай ақша көзделіп отыр. Алырса, бұл да жоба ары қарата өзін жұмысын жалғастырады. Тағы айтып кететін жағдай, президент енді үш жоба дедік қой, жаңағы жер аманаты, ауыл аманаты жобасы, тағы да қарызсыз қоғам туралы айтқым келеді. Ол енді біздің өңірде биылдан басталады. Жаңағы оның жаңағы ресурсын кеңейту керек деген. Яғни бұл жаңа қарызсыз қоғам жобасы аясында тек қана жаңа партия деңгейінде емес, жалпы атқарушы жергілікті органдардың деңгейінде өткізетін болады. Ол дегеніміз жаңа мектептегі балаларға білім саласына да сабаққа енгізілетін болады. Айтады ғой, қарыздық жаңа финансовый грамотность, сауаттылық, қаржылық сауаттылығын арттыру мақсатында мектепте сондай пәндер енгізілетін болады. Ол дегеніміз, яғни қазір өзіңіз білесіз, 18-ге толар толмас азаматтарымыз аттарында бәлен жаңағы несие бар. Одан бөлек жаңағы қоғамда тағы бір дерт, лудомания дейміз. Біздің жаңа мәжілістегі сағатта байқасаңыз, қаншама депутаттар сол проблемалық сұрақтарды көтеріп жатыр. Оған байланысты заңдар, нормативті актілер де қабылданып жатыр. Сол мақсатында осы қарызсыз қоғам жобасы аясында біздің қоғамдық бөлімде жеке қабылдаулар өтеді әрбір адам. Және біз қазір хабарлама бердік, сондай оқуды өткім келеді, маған қаржылық сауаттылығымды артқым келеді деген азаматшалар сол аманат партиясының қоғамдық қабылдау бөлмесіне келіп, өзінің жаңағы байланыс телефондарын, аты жөндерін жазып кетсе болатын еді. Өйткені біз жаңа арнайы оқуларды сол адамдарға арнайы жаңағы эксперттерді шақырып оқу үйретуші едік, сауаттарын арттырушы едік. Енді оған келіп өтініш білдірген азаматтар бар ма? Енді ашылайын деп жатыр. Енді ғана хабарлама бердік, енді басталып жатыр ол жұмыс. Бұған кез келген адам келіп қаржылық сауаттылығын арттыра ма? Әрине, қаржылық несиесі артында болса да, болмаса да, қаржылық сауаттылығын арттырам деген азаматтарға әрине өткізу, оқуға болады. Енді қоғамдық қабылдау бар, аманат партиясының жанынан құрылған. Бұған қандай өтініш тілектермен көп келеді сіздерге тұрғындар?
біздің қоғамдық қабылдау біздің енді партиямыздың жұмысының алдыңғы қатарында отырған. Ең бірінші, өзі бірінші ғимаратымызға кірсеңіз, қоғамдық қабылдаудан басталады. Бұл жерде көбінесе халықтың көтеретін сұрағы енді жаңа коммуналдық мәселелер, иә, ол жаңа жол, свет, газ дейміз. Қысты күні міне қар басып атады. Жер үйлерден мысалы көп бізде жалғыз басты ата апаларымыз бар, соларға біздің жаңағы партия жанында жастар қанатымыз бар, жастар рухы, солар бар, қарларын тазарып қазір өте жаңағы маңызды күрделі жұмыстар сол жақ, сол ретте енді қардың өзіңіз білесіз биыл біраз жауды, соған көмектеседі. Бірінші сол мәселе, екінші әлеуметтік мәселе. Бұл әлеуметтік мәселеге біз жаңағы көбінесе қазір алимент сұрақтары көп жүгініп отыр біздің жалғыз басты аналарымыздан. Одан бөлек жаңағы көтеріліп атқан сұрақтар, бұрын жаңағы әлеуметтік қаржылай көмек ақша сұрайтын, қазір құдайға шүкір ол жағынан емес, көбінесе жаңа алимент алып атқан жаңағы жәрдемақыларының дұрыс рәсімделмей жатқанына, енді көбінесе сондай сұрақтар, мәселелер. Енді екінші сұрақ ол жаңа біздің жұмысқа тұру мәселесі және жұмыс берушілердің жұмыс кодексіне сай келісім шарттарын орындамау мәселесі. Сол бойынша бізге көп арыз түсіреді. Яғни істеп жатқан жұмысының айлығын бермейді, немесе заңсыз тұрғыда жұмысқа шығып қалып жатқанын. Сондықтан біз партия осы жерде тақырыптық қабылдаулар өткіземіз. Сол сұраққа жауапты жергілікті атқарушы органды шақырып, сарапшыларды шақырып, міндетті түрде біздің әр қабылдауымызға заңгерлер қатысады. Меморандум арқылы бізге медиатор, заңгер, адвокаттар тегін түрде біздің жаңа алаңда қабылдаулар өткізеді. Консультация дейді ғой, кеңестер береді халыққа. Сотқа жүгіну үшін жаңа беретін, барлығын беретін құжаттардың, жазатын арыздарына дейін жазып, үлгісін көрсетіп, кейбіреу жаңағы енді жағдайы мүлдем төмен, көмек қажет ететін мұқтаж адамға сол біздің жаңа меморандум бойынша кеңес жасап атқан адвокат жаңа юристтеріміз тегін қызмет көрсетеді. Яғни сотқа айтамыз ғой, сопровождение енді жүргізіп сотқа дейін, кешенді жұмыс жасайды. Енді жыл сайын жаңағы Аманат партиясының қабылдау бөлмесіне келетін тұрғындар саны артып келе жатыр деп айта аласыз ба? Бұл жерде мен енді біз сондай статистика жүргіземіз, бірақ жылдан жылға олай артып жатқан жоқ. Бұл дегеніміз жаңағы президенттің концепциясы бар ғой, тыңдау, халығына құлақ асатын біздің концепция президенттің бар. Ол біздің өңірде жүйелі түрде жақсы енгізіліп келатыр. Қазір бұрын жаңа мемлекеттік басшыларға кіре алмай бізге кіретін, анау әкімдерге кіре алмаймыз, анау басшыға кіре алмаймыз деп, қазір ондай, енді мен айтамын, дефицит жоқ. Ол қазір ашық алаңдар өткізеді жергілікті әкімшілік. Қазір жеке орталық ашты қабылдау бөлмесін айтатын. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде ең басты мақсат біздің жаңағы проблемалық сұрақтардың оны жүйелендіру. Яғни бір ғана адам көтеріп атқан сұрақты, ол жалпы ол адам келіп тұр, оның мүмкіндігі бар және ол біліп тұр. Кейбіреулер бар, ол ондайды білмей, өзінің жаңағы құқығын білмейді, мүмкіндігін білмейтін адамдар бар. Сондықтан біз әр жаңағы көтерген халықтың мәселесіне сараптама жүргізіп және оны кеңейтіліп кешенді қараймыз. Жан-жақты қарап, ол жерге жаңағы керекті эксперттердің мысалы өздерінің ойларын, пікірлерімен танысып, жаңағы айтып кеттім, жоғарыда айтылған жобалар содан туындайды. Сондықтан қоғамдық қабылдаудың бөлмесінің жұмысы қазір сол бұрын жаңа көп халықтың санына қарай кішкене жаңа автомат түрде жұмыс істесе, қазір аналитикалық жаңағы сараптама күйінде жұмыс жасайды. Аманат партиясы Ақмола облыстық филиалы биылғы жылға қандай жоспарлар құрып отыр? Мен айта кетейін, былтыр бізде тағы бір жақсы жоба ашылды, жоба аясында жұмыс басталды деуге болады. Кітап Аманат жобасы. Сол жобасы аясында біздің Аманат партиясы жанында шағын әдеби мәдени орталық ашылды.
кешегінге дейін сондай бір жақсы шаралар өткізіліп атыр. Бұл шараларды, мысалы, кешере біз Бессарам Акеннан 70 жылдық мерейтойына қарсанына шара өткізсек, ол тек қана сол жаңаға біздің белгілі әншіміз, Құрам жаңа қазақ халқының артысы, Қазақстан Республикасының артысының тек жүздесіп қауышу емес, одан бөлек сол саладағы проблемалық сұрақтар мен және жетістіктерінде талқыладық. Өте ол маңызды, өте бір тұшымды шара өтті. Сондай шаралар бізде қазір сол орталықта өтіп атыр. Егер де жаңағындай сол салада өнер, мәдени саласында істеп атқан біздің жаңағы қоғам қайраткерлеріміз бар, азаматтарымыз бар, ұсыныс өтініштері болса, бірге тарқылап, бірге сондай бір жақсы, соңында бір жақсы бір леп алатын шаралар өткізетін боламыз сол шара. Жаңа одан бөлек біздің аманат партиясы жанында жаңа әйелдердің құқығы мен мүмкіндіктерін кеңейту мақсатында әйелдер қанаты құрылды. Бұл былтыр сол 17 қарашада республикалық деңгейде өтті біздің облыста. Жан-жақтан мықты жаңа көшбасшы әйелдер келді, әр саланың мықтылары келді, денсаулық саласы болсын. Сол осы әйелдер қанатының жаңа 10 бізге 10 бағытта мақсат қойылып отыр. Жаңа әйелдердің көшбасшылығын кеңейту және қолдау, одан бөлек жаңа мүмкіндігі шектеулі әйелдерге жаңа мүмкіндігін кеңейтіп қолдау, жаңа білім ғылым саласындағы әйелдерді қолдау, жетістіктерін кеңейтіп оны жаңа дей жан-жаққа көрсете білу біздің ақмолалық мықты әйелдерін заңды жағынан қолдау. Енді 10 бағыт әр саладағы әйелдердің мүмкіндігін кеңейту мақсатында осы әйелдер қанаты қолда жұмысын бастап отыр. Мен ойлаймын, биыл енді осы жақта мазмұнды бір жақсы шаралар өткіземіз деп ойлаймын. Және бұл орайда тек Аманат партиясының мүшелері емес, мына жерде тоқтап кетейін, одан бөлек жалпы біздің облыс бойынша әр саладағы әйелдердің қоғамдық ұйымдар бар ғой, соны бәрін біріктіріп Ақмола облысының облысындағы барлық ауылдағы, қаладағы әйелдерге әр әйелдің мүмкіндігі зор. Сондықтан соны кеңейтіп, жағдап, жағдай жасап қолдау ең басты мақсатымыз. Сондықтан әр осы салада, осы бағытта ұсыныстар болса, біздің есігіміз ашық. Ахмет, Ахметқызы, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Рахмет, Мақпал. Құрметті көрермен қауым, осымен ашығын айтайық хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.